Табысқа жетудің төте жолын білесіз бе? Уақытты басқарып алдыға жоспар құру арқылы нақты нәтижеге қол жеткізуге болатынын психолог мамандар ескертеді. Күнделікті күйбең тірлікпен маңызды шаруа мен қажетсіз әрекеттерді айыра алмай жүргендерге тиімді кеңестерді ұсынады. Әр минутын бағалы деген психоаналитик Анна ханым уақытты тек ақшамен байланыстырады. Айтуынша қазіргі адамдар тайм-менеджмент ұғымын мүлдем пайдаланбайды. Содан кейін түрлі күйзелістерге қиындыққа тап болады екен. Уақыт үнемдеу, жоспарлау дегенді халыққа кеңінен насихаттау керек дейді маман. Ақша мен уақыт тығыз байланысты болмағандықтан біз ана жерде мына жерде ұтылып қалып жатқан шығармыз. Бірақ енді болмасаң да ұстап бақ деген бәрібір бізде алдына шығуымыз керек қой. Сонда не ойлау керек? Адам бірінші осы біз көрерменде содан ойлансын да. Сізде ішіңізде осындай бір сөз тіркесі бар ма? Менің әрбір минутым ол ақша. Өлшеніп берген өмірді өкінішсіз өткізу үшін әр сағатты, әр минутты тиімді жұмсап, пайдаға жарату керек екен. Көшедегі адамдарға көз салсақ, бәрі де асығып бара жатыр. Бір минут аялдауға уақыт жоқ, бірақ солардың бірі уақыттың қадірін біледі. Енді бірі дұрыс жоспарламау кесірінен асығып барады. Қазір мен баламен отырғандықтан ондай уақытымды бөліп қарамаймын. Балаға байланысты бүкіл уақытым кетеді. Бір күн бұрын жататын алдында бәрін жоспарлап қоямын. Осы уақытта осы жерге барам, осы уақытқа дейін осы нәрсені істеп бітіру керекпін дегенде. Оған көп адам мән бермейді ғой. Көңіл аудармайды, назар аудармайды. Сонымен уақыт өтеді бекерден бекер. Бекер өтпес үшін ертеңгі істі бүгін ойлап алдын ала жоспар құра білу қажет. Бір күндік 24 сағаттың 3-тен 1-і ұйқыға кетсе, қалған бөлігін мейлінше маңызды әрі пайдалы шаруаларға жұмсаған абзал. Мысалы, бір мезгілде банкке барып несие төлеген дұрыс па, әлде дәл сол уақытта баланы балабақшадан алып кеткен жөн бе деген сауалға мамандар былай жауап береді. Бір сағат тәрбиеші қалып сіздің балаңызға қарады ма, 100 теңге бересіз. Сонда мына жерде 100 теңге бересіз ба, е, ана жаққа барып 100 доллар етін төлейсіз ба? Мен ойлаймын, сол ақша деген бәрібір біздің ойлау қасиетімізге байланысты. Көп ойланатын адам, терең ойланатын адам ақшамен байланыстырады өзінің уақытын. Ендеше бүгінгі нарық заманы арқаны кеңге салып жүретін, баяу әрі жоспарсыз қимылға бағынбайды. Қажетсіз істен бас тарта біліңіз, табыс әкелетін шаруамен көбірек шұғылданыңыз. Алайда демалудың да маңызды екенін мамандар ескертеді. Жарас Ниязбек, Ринат Абулхайыров, Информбюро, 31-ші арна.